Еще ардақты достар, кештің Майза 58 турнирінің басты жекпе-жегі. Қарсы алдарыңызда Хамидов, Мамурджан, Өзбекстан. Бойы 180 сантиметр. Бұл 84 келгеденгі салмақ дәрежесі. Және Мамурджан Хамидов кәсіпқой деңгейде 9 айқас өткізген, соның 7 жекпе-жегінде жеңіске жеткен азулы жауынгер Мамурджан Хамидов. Жалпы бұл азамат енді One Championship аясында өнер көрсеткен, мен қатар соңғы жекпе-жектерінің бірінде Араш Мардани есімді қарсыласын 3 раунд қорытындысы бойынша тізе бүктірген One FC аясында, One FC аясында финалдық жекпе-жекте Араш Марданидан жеңіліс тапқан екен. Бұл осы 23 жылы өткізген жекпе-жектері. Сонымен қатар аталмыш жауынгердің әуесқой деңгейде бір шама жеткен жетістіктері бар. Қарсыласы Гасанов Рамазан, Махачкала, Ресей Майза лигасында өзінің басым көпшілік айқастарын өткізіп жүр. Соңғы уақытта сөзсіз осы салмақтың чемпионы. Осындай жақсы сынақ Рамазан Гасанов үшін. Қазір енді бүгін кештің басты айқасы, басты жұлдызы деп айтуға болады. Осылайша Рамазан Гасанов 8 бұрышқа беттеп келеді. Өзіне сенімді. Қазіргі таңда Қазақстанда өзінің қанатын кеңге жайып, жалпы біздің елдің атынан өнер көрсетіп жүр деп айтуға болады. Яғни легионер ретінде, сондықтан бұл азамат бізге жақсы таныс. Жағын айта кеттік, Өзбекстан жауынгер Мамурджан Хамидов соңғы айқасын осы Open FC аясында Мұрат Тоқтамышевті бірінші раундта сабмишн әдісімен тізе бүктіріп, өзінің соңғы айқасын осылай түйіндеген екен. Енді Гасановтың мансабын айта кеттік, соңғы мәрте Майза 52 турнирінде айқасқа шыққан болатын. Бұдан кейін оның алдында да Мансур Шакиревті тізе бүктірді ұпай санымен. Майза 41 аясында Насим Шариповтан басым түсті. Осылай өзінің құрғақ рекордын Майза лигасы аясында қатарынан әр сәт сайын, әр турнир сайын мақты шегелеп келе жатқан жауынгер. IMC Fight Nights аясында өнер көрсеткен, оның алдында дағыстандық лигаларда өзінің алғашқы жекпе-жек жолын бастаған. Енді кәсіпқой деңгейде айқасқа шығып жүргеніне аса көп болған жоқ. 2017 жылдан бастап Гасанов өзінің кәсіпқой деңгейдегі жекпе-жектерінде бой көрсетіп жүр. Қазіргі таңдағы рекорды 10-0, жасы 30-да. Бұл салмақ дәрежесі үшін шындығында өте жақсы көрсеткіш.
Мен де бул гасанксын айта кетерим. Болсы Магомед Анкалаев, UFC. Жалпы ауыр салмақта өнер көрсететін Магомед Анкалаевтын спарринг партнеры екен. Енді өздеріңіз қарап көріңіздер. Құрметті спорт сүйер қауым, кештің басты жекпе-жегі орта салмақта өтеді. Dear ladies and gentlemen, the main fight of the evening is in a middleweight division. Allow me to present judges of the main fight. Main judge Nurbek Mungluqov, judges Asılbek Ismagambetov, Mukhtar Kanatbayev, Ruslan Kaziev, referee Manap Kabdiev. And so, judges are ready, referee are ready, fighters are ready. Let's start! Introducing fighting out of the blue corner. His professional record 7 wins, 2 losses, stands 180 centimeters tall. His weight 84 kilograms. Fighting out of Bukhara, Uzbekistan, Mamurchon Hamidov. His opponent fighting out of the red corner. His professional record 10 wins, no losses, stands 183 centimeters tall. His weight 84 kilograms. Fighting out of Makhachkala, Russia, Ramazan Ghassanov. Бойцы на середину. Слушаю мою команду. Действуем согласно правилам. Пожали руки. Удачи. Я Ека Жангер. Манап Кабдиев тарапынан тиісті нұсқауларын естіді. Бірінші раунд өте сенімді. Сонымен қатар екі жауынгердің жүзінен өткірлікті байқауға болады. Рамазан Ghassanov чемпион ретінде өзінің бүгінгі бойында титулдық айқас емес, мен қателеспесем, үш раунд жекпе-жек, бірақ қарсыласы Омурджан Хамидов сөзсіз бұл салмақта жаңаша бар. Ghassanov үшін тамаша таптырмайтын сынақ болып тұр қазір. Ана хай кик тиген кезде қауіпті. Ghassanov-тың жон тұрау үшін өте ауыр аяқталушы еді. Тағы да бір тамаша ұмтылыс қазір. Тейкдаун бар. Летина бірақта тығыз емес. Бұның мойынды тығыз алған жоқ. Иә, бір қолы қарсыласының құшағында. Ghassanov-тың сондықтан тыныс алуына, тағы да басқа қимыл әрекет жасауына жол ашық. Мамуржан осылай әдісті соңына дейін аяқталмаса, оның қолы шаршап қалып, қолы талып, әрі қарай кішкене қиындау болатын сияқты. Қазір бүйір тұстан, яғни бауыр тұсынан қарсыласын Ghassanov бірнеше ауыр соққысын жеткізіп үлгерді. Енді Хамидов қорғануға мәжбүр. Ал Ghassanov өзіне сүйікті әдіске салып, қазір қарсыласын секунд сайын, минут сайын талқандауға кіріседі. Негізгі тактикасы осындай бұл жауынгердің. Хавгард өтті. Енді қолын босатса кішкене қаптал тұсынан шыға келеді ғой. Мамур жолы үшін кішкене ауыр болатын сияқты. Бір қолын босат дейді. Енді қарсыласына қарай артын алып алса кішкене қиындау болатын сияқты. Сол себепті Мамур жолға кішкене сақ болып, абай болу керек. Сақтықта қорлық жоқ. Рамазан Ghassanov өз қарсыласын толықтай бақылауға алған сияқты. Игеріп алды дейміз мұндай сәтте, шындығында қарсыласын өз ырқына көндіріп, өзінің физикалық күш қуатын қазір Ghassanov паш етуде. Қабырғасын тексеріп жатыр Мамуржон Рамазан Ghassanov.
партиде өзім байқағандай шынында Гасанов пен ол дағыстандық күрес мектебінің түлегі ретінде өте жоғарғы деңгейде қарсыласын қысымын күшейту арқылы бақылауынан бір сәтке болса да шығаратын емес. Жұмыстан жауынгер бір талпыныс жасап көрді бағана тұрып кетуге, бірақ әзірге мүмкіндік жоқ оған. Нұржан бұл 17-сен ұрған сияқты көрінді маған, бірақ рефери оны толықтай бақылап тұрған сияқты. Желке тұсынан тигендей көрінгенмен, енді бәлкім ясау құлақтың артқы жағы дейміз ғой, сол жақтан келіп тиген сияқты. Мамуржон Кимура әдісін орындайын деген сияқты, бірақ бұл шын керек әдіс толық эффекті емес. Ол әдісті орындау үшін бір аяғы бәлкім жоқ, екі аяғы да болу керек, және де ол үшпен жатып кішкене ыңғайсыз болады. Бәлкім жоқ, қолы Кимур әдісінен енді тіпті қазір бұл әдістің иісі де келіп жатқан жоқ мұрынға, өйткені қолын шығарып алды Гасанов. Бірақ шыны керек Мамуржонға өзіміздің кішкене бағамызды беруіміз керек, өйткені бұл жігіт жаңағы Рамазан Гасанов деген сияқты тәжірибелі жауынгерге өте кең дәрежеде қарсылық танытуда. Байқадым ба, Гасановтың ауыр соққыларын әзірге тартып жатқан жоқ, барынша қорғанып басын бұғып қолын тосып осындай соққыларды ғана өткізіп алып жатқан болмаса салмақ. 34 секунд қалды бұл жекпе-жектің бірінші раундының аяқталуына. Мінекей өте ыңғайлы позицияға көшті, мінекей шынтақпен жақсы қол, мінекей 22 секунд қалған кезде Рамазан Гасанов жекпе-жегі аяқталды. Өзінің басымдығын пайдалана отырып бұл жекпе-жекті нокаут әдісімен аяқтады. Техникалық нокаут дейді бұны. Достар, Рамазан Гасанов өзінің чемпион екенін тағы да бір рет дәлелдеді. Бірінші раундты атай кетуіміз керек, бұл Гасанов үшін жаңа салмақ, яғни бұл енді Гасанов басқа салмақтың чемпионы ретінде өзін келесі дивизионға сынап көру мақсатында осы жекпе-жекке шыққан жай бар. Қарсыласы тәжірибелі жауынгер көрдік, бірақ мына бейнеқайталау сәтін көріп отырмыз, мынадай ауыр соққыдан кейін енді қайта тұрып кету өте оңайға соқпас еді. Және Манап Қабдиев дер кезінде тоқтатты жекпе-жекті. Бәлкім Гасанов өзі үшін жаңа дивизионда чемпиондық титулдан дәмесі бар ма? Бұл сұрақтың жауабын өзі де айта жатар. Алдағы уақытта біраз жекпе-жек өткізіп осы салмақты бағындырып жатса, найзада алғашқы екі салмақтың чемпионы болса, ол тарих болады. Тарих болады. Сонымен қатар, осылай міне, жаңа айтқандай, Қостанай Арлан ММА жауынгер қазір Гасанов қазақстандық легионер, қазақстандық спортшы деп айтылады. Корнер Рамазан Гасанов! Құттықтаймыз Рамазан Гасанов, осылайша қарсыласы Хамидов Мамуржанды бірінші раундта техникалық нокаутпен ұтып өзінің құрғақ рекордын әрі қарай жалғастырды. Құттықтаймыз. Қазір енді жеңімпаздың бір ауыз лебізін тыңдасақ, меніңше жаңа салмақта Гасанов өзінің чемпиондық амбициясы бар екендігін айтқысы келетін сияқты. Комментаторлық қызмет атқарған мен Серік Ноян және белгілі спортшы, спорттық блогер, кезіндегі кәсіпқой жауынгер Мұхит бауырымыз бүгін менімен бірге комментатор қызметі атқарды. Міне жеңімпаздың сөзі. Дрался на 84. Правда, я на 77 гонял и дрался на 84. Мне разницы нету, когда я в форме. Мне главное, чтобы соперник до ринга добрался, остальное уже не важно.
Что для тебя дальше? Вот сейчас 84 килограмма, сверхуспешное выступление. Хочешь попробовать себя там? Или все-таки 77, защита титула? Есть Самандар, который очень хочет с тобой боя. Я так понимаю, что он даже приехал сегодня сюда, чтобы с тобой встретиться. Я не... На 84 я не думаю, что я буду продолжать. У меня на 77 есть незаконченное дело. Во-первых, это Самандар, во-вторых, Пума. Я думаю, пока Самандар войдет в форму, скорее всего, мы уже, думаю, с Пумой подеремся. Видно будет, сегодня Пума будет, то есть Пума будет драться. Посмотрим, кто из них выиграет. Вот, тоже интересный бой было бы. А так, Самандар же кричал там: «Гасанов, Гасанов, дайте мне Гасанова». Я вот здесь, пожалуйста, я пришел, я победил. А где Самандар? Что-то я не вижу Самандара. Я ваш гангстер. Выходи, выходи сюда. Да, Самандар, я думаю, что можно тебе выйти сейчас в клетку и, может быть, сделать вам фейс-ту-фейс. Самандар. Нет, Самандар, красавчик. Самандар, вердым энекей. Рамазан Гасанов, фейс-ту-фейс. Самандар, как тебе выступление Рамазана? Очень классно, как всегда. Четко, как досрочно. Всегда, на красоты. Да. Самандар, по идее, я должен был с тобой драться сегодня. Вот я в форме и вышел здесь. Почему ты не в форме? Почему ты так не относишься, не профессионально? Нет, дело не в этом. У нас есть своя команда. Это профессиональный спорт. Мы это знаем. К чему, к чего. Так что у нас тренерский состав так решил, и я. Просто смотри, насчет... когда ты последний раз выиграл, кричал: «Дайте мне январь-февраль, Гасанова, дайте мне». У тебя было 4 месяца на подготовку. Почему ты не подготовился? Я все это время утром-вечером тренировался, с зала не выходил, думал, то, что я буду с тобой драться, и в итоге ты соскочил. Я не соскочил. Как суждено, так и будет, брат мой. Это на все воля. Да, я по знаю. Воле Всевышнего. Так что... Ты просто скажи мне, когда ты будешь готов. Любое время я готов. Через месяц я уже буду готов. Давай хоть сейчас, мне разницы нету. Мне тоже разницы нету. Сейчас не надо, сейчас не надо. Надо будет... Время обозначим, вот тогда будьте готовы оба. Так что, Самандар, это будет... я думаю, в следующий раз не будет такого, чтобы я приехал и мне дали замену. Не будет такого, это бомбовый бой будет, я вам обещаю. Так что вперед, Самандар, я буду ждать тебя. Конечно, это бомбовый бой будет, я вам всем докажу, что я... Давайте face to face. Я Ардашван Кюрлер, мне чемпиондық титулдың егері Рамазан Гасанов титулдық айқасқа белбеуіне үміткер Самандар Рузматов. Я Самандар Рузматов екенің арасындағы тики трес фейсті-фейсті көрдік. Меніңше бұл ең бір жеті-жеті келгенге айтулы айқас болады. Бейне қайтылау сәті бүгін Рамазан Гасанов Мамуржан Хамидовты бас тізе бүктірді. Бірінші раундта техникалық нокаутпен жаңа салмақта өзі үшін 84 келіде. Бірақ бұл 77 келінің жауынгері, сол салмақтың чемпионы. Өзі айтып кеткенде, мен 84 келі салмақта жалғастырмаймын дейді. Бүйткенде менде 77-де аяқталмаған шаруаларым бар деді. Енді көре жатармыз алдыда. Бұл болса да Рамазан Гасанов Найза Лигасының өкілі, жауынгері ары қарай жеңістермен бізді қуанта берсе. Әрине, мен үшін өте қызықты жекпе-жек. Тек қана мен үшін емес, барша Найза Лигасының көрермендері. Сонымен қатар MMA фанаттары үшін бұл айқас өте бір қызықты жекпе-жектің бірі болатыны сөзсіз. Өйткені Самандар Рузматовтың бұған дейін қаншама осы драмаға толы жекпе-жектерін көрдік. Менше нағыз бәсекесі жоғары айқасты көтін боламыз. Ардақты жанкүйерлер, шындығында бұл Найза 58 тур.